Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Armıstar hürmetli telekörmender. Bugün 5-ci şilde ayının 5-ci jıldızı sizlermen birge men Aydar Akbutalı jäne de osı Töretam kenti Jarımbet ata meşitinde oraza ayt merekesi basталгалы жатыр. Ендеше sizlermen birge osı Jarımbet ata meşitinin bas imamı Dastan bawırımız. Dastan bawırımızdan kişigirim pikir jäne de osı el halkka degen bata tilegin duğasın kabul etek. Armızız. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Әуелі барша мұсылмандарды осы айт мерекесімен құттықтағым келеді. Кешегі мынау бір ай Рамазан оразасын ұстаған оразаларыңыз, қылған құлшылықтарыңыз қабыл болсын. Соған бізге күш-қуат берген Аллах Тағалаға шүкіршілік етеміз. Және де осы бүгінгі мына мерекелік іс-шараларға атсалысып жүрген баршаңызға Алла разы болсын. Әмин, қабыл болсын. Дұға тілектеріңіз бүгінгі айт мерекесі құтты болсын. Міне өздеріңізде көріп отқандай бүгін Жарымбет ата мешітінің бас имамы Дастан бауырымыз баршаңызға дұға тілегін арнады. Ендеше бізбен бірге болыңыздар және де осы телекөрермендердің бүгінгі ораза айт мерекесіне келген барша мейман қонақтарымыздың пікірін бізбен бірге тамашалаңыздар. Тәуелсіздік таңында дәстүрлі дініміз төрге шықты, жылдан жылға өрлеп бара жатыр, өзінің лайықты орнын алды. Ата бабаларымыздан саған азаттықтың жолында өз тілі мен дінінен айырылмаған бабаларымыз осы бір азаттықтың аңсаған ауасын аңсаған халқымыз тәуелсіздік таңында өзге жасанды мерекелердің бәрін жолдап алып осы бір татулыққа шақыратын әлемде бірлікке қалайтын тамаша бір айда табысып отырмыз. Сондықтан да бұл қай кезде де оң мен солын ажыратуға ақ пен қараны ажырататындай кезеңге жетіп өзіміздің дәстүрлі дініміз лайықты төрге тұрғаны өзіміздің халқымыздың да жоғарыда болған деп есептеу керек. Мысалдың ерекшелігі шын мәнінде де жырауларымыз, шайырларымыз, ақындарымыз барлық өмірінде Аллаға мадақ айтып жырлап өткен осы дәстүрлі дінімізді өз мазһабынан адаспаған, елдің жарасын тапқан, сан ғасырлар бойы қалыптасқан дініміз жанданып өрге тәуелсіздігіміз төрде. Сондықтан да бүкіл халықтың бірлігі ынтымағы осы 25 жылдықтың қарсаңында жарасымды тапқан халықпен бірге келе жатыр. Әлі де болса біздің қазақ халқына тыныштық керек, өйткені барлық жақсы қылмыс жетістігіміз тұрақтылық пен тыныштықтың арқасы дейтін болса өсіп өркеуіміздің бәрі дамуымыздың барлығы да халықтың ел бірлігінде. Сондықтан да біздің асыл дініміз басқалай болу керек келе жатқан дәстүрлі салтымызбен бірге өзінің қалпын қазақи салтын ар алдындағы алла алдындағы антын еш уақытта адастырмаған деп ойлаймын. Мынау мереке құтты болсын, еліміздің жарасына жарасын таба берсін, қазақ халқынан өзіне үлгі ала берсін. Арыштаған биік шыңдарға қолдарын биікке созып сала берсін. Балаларға күш қуат берген еліміздің мемлекетіміздің мүддесі, басар мүддесі мәңгілік елдің жолында көк байрағы қолында ұрпақ игеріп соңында Алла Тағала тек қана оңынан жарылқай берсін. Демек біз жастарымыз білімге, білімге құштар болып біліммен шыңдалған иманмен нұрланған жастарымыз ғана мәңгілік елдің мақсат мұратына жарай алады. Сондықтан да қазақ халқы ешқашан да құдайсыз халық болмаған, тек қана бір қатып қалған қағидамен емес өз басқамызбен жүретін сонымен бірге көршілес елдермен де өзінің атын асыра білген халқымыз қазақи салтымызбен бірге мәңгілік жасай берсін. Алла Тағала мемлекетіміздің өсіп өрлеуіне, алты құндылықтың басын егізетіндей тіліміз бен асыл діліміз әр халықтың бақыт шекарасын айқындайтын сан түрлі өлшемдер бар дейтін болса, бұл ең бірінші ана тілін асыл дінін ашысы мен шыштарға араласқан тарих дейтін болса, оның барлығы да бізде бар. Соны бағалайық, қолданайық, ұмытпайық. Қиын қыстау шарттардың басынан кешірсе
Тәубә деп Аллаға шүкіршілігіндей осы жастарымыздың бойында шүкіршілігін ұмытпайтындай кешегі бабаларымыздың қиын қыстау кездерінде келіп осындай жерді армандарай үлгеріп тәуелсіздік таңына соның тынысымен тыныстаған жастарымыз ешқашан да ұмытпаса екен дейміз. Тәуелсіздігіміздің көзінің қарашығын сақтайтын ананың сүтін ақтайтын отаным деп шахидке секіріпінді аттайтын кешегі мына батыр баукеңнің барлығы да отан үшін отқа түспеймейсің десе сол міне отан жолында шахид бол деген сөзі отанды қорғау сүю иманна дейтін болсақ әрқайсымыздың жүрегіміздің түкпірінде сол иман болып жатса адалдық болып жатса елге қызмет ететін солар бүгінгі ғылымнан да білімнен де жаңалықтан да еш уақытта қалыс қалмау керек. Себебі бүгінгі таңның талабы да сондай. Қандай бір кезең болмасын біздің халқымыз барлық заманда екенде болған қазақ халқы басын изесе де тізесін бүкпеген сондықтан да өр рухымыз халықтың халық болып өмір сүруі ер жырындалып жүріп өз бет бейнесінен айырылуы сол ұлт өкілінің өзінен кейінгі ізбастарына бабалар аманатын қай салада жеткізуіне байланысты дейтін болсақ біздің бүкіл тілімізді өзге біреу келіп сыртынан көсегенімізді көгеріп сақтап бермейді сондықтан да адам баласы басынан болған бақытты сезбейді дұшпаны бірақ көрмейтін болсақ біздің бағымыз баянды болу үшін тәуелсіздігіміз мәңгілік болу үшін әрқашанда ауызбірлікте ынтымақта жарасымда болайық дегім келеді. Ағайын сіздерге үлкен құрмет алла қуат берсін. Мен де бір кезекті мәселелермен келіп едім бірақ осы баланың үйіне кіріп пікірімді білдіріп жамағатпен амандасып кетуді өзіме жөн санап келіп отырмын. Әрқашанда жақсылықта басымыз қосыла берсін. Жастарымыз әрқашанда биіктің шыңында болып қазақ елінің туын көтеріп рухын көтеріп қай жерде кім екенімізді біліп адаспай жарасымын тапсын. Ешқашанда қазақ басқыншылықпен айналыспаған өзіне өзі қару көтермеген өзінің елін сақтаған ешқашанда өзге жаққа барып біреудің сойылын соқпаған сондықтан да біз ешқашанда өзіміздің тура жолымыздан тайынбай балаларымыздың білімді иманды болуын қалайық. Бір бірімізге деген ілтипатымызды игілігімізді жарасымызды әрқашанда сақтап жүрсек деген ойымыз бар. Көптеген кешегі жер мәселесі болсын басқа мәселесі болсын халықтан алып жатырмыз. Байқоңыр мәселесі болсын оның да шешімін табатын көптеген қайтарылатын жерлердің барлығы өзі саналы түрде келе жатқан мектебіміз болсын қазір міне өзімізге келіп жатқан барлығы да сабырмен ақылмен келіп жатқан дүние сондықтан да қандай да оқуға кезең болсын қазақ халқы дабыр бермес сабырмен шешуге ол сабырлыға жақын деп өзі мұсылман баласы солай айтады. Шығыстан алдында тамаша бір сөздер бар жаңағы қараңғы не болмаса шөле шөледі құдық қазсаң көпір салсаң абаттандырсаң деп бүгінгі тілмен айтқанда ол инфрақұрылым дейтін болсақ кеше ғана қызылорда қаласында 5000-нан аса адам жер телімді алып жатыр бәйтерек деген қалашықта өмір сүрейін деп жатыр соның жер телімдерін таратып жатыр соларға барып сұлулық құбырын бәрін әкеліп беріп сол жерге мектеп өркендейтін болып сол қаның барлығына ақша құйылды. Одан бөлек 12 үйдің жаппасбай батыр дейді жарасбай батыр ғой деймін бабамыздың атында үлкен қалашы ол жерде де болып жатыр соған да куә болдық. 23 миллиардтан астам ақша құйылса қазақстан бойынша соның 9 миллиард 900 мың қызылорда облысы алған екен ол мына әкімдердің алдын ала жобасын жасаған арқасы. Оны неге айтып отырмын? Бұған байланысты барлығы да біздің осы әлеуметтік тұрмысымыз жасауға сондықтан да жердің де елдің де иесі өзіміздің халқымыз әрқашанда еліміздің мүддесіне ықпал етейік. Біздің асыл діміз әрқашанда асқақтаға өзінің биік шыңында бола берсін қазақ халқының басына бақ қона берсін. Рахмет. Ал енді құрметті телекөрермендер және де біздің бүгінгі Жәрімбет ата мешітіне келген ораза айт мерекесіне келген құрметті меймандарымыз бар. Меймандарымыздан ой пікір алсақ. Армысыз, ассалаумағалейкум арахматуллахи ва баракатух. Уалейкум ассалам арахматуллахи ва баракатух. Құрметті телекөрермендер, бүгінгі мынау айт мерекесі баршамызға құтты болсын. Мынау айт мерекесі жайында айтатын болсақ, осы Жәрімбет мешіті ашылғаннан бері көптеген жұмыстар іс-шаралар жүргізіліп жатыр. Оның бірі айта кететін мәселе
мына қазіргі мешітке жастар көп тартылып жатыр біріншіден. Бізге бұл қуантатындай жаңалық біріншіден. Одан кейін алдың Рамазан айы туралы. Енді мына Рамазан айы жататын болсақ, биылғы Рамазан айы өте керемет. Алдыңғы жылға қарағанда әр жылдың өзінің бір кереметі бар дейді ғой. Биылғы жылдың Рамазан алдыңғы жылға қарағанда өте бір әсерлі, бір несімен келсе де айта болады, несібесімен келсек те айтса болады. Сондықтан анау жастар да жылдан жылға көбейіп, осы исламға бет бұрып жатыр. Алдыңғы жылға қарағанда биылғы жылғы жастардың мешітке келуі, мешітке келуі, ораза ұстауы өте жоғары көрсеткіш деп айтсам болады. Бүгін мінекей айт мерекесінің алғашқы күні Жәрімбет мешітінде өздеріңіз байқап отқандай үлкен мереке. Иә, үлкен неде тойланып жатыр. Қалай айтсақ болады, үлкен дәрежеде тойланып жатсақ болады. Оның қасында айта кететін мәселе мінекей бұрын соңында Төретам кентінде болмаған біздің Жәрімбет мешітінің жанынан асхана ашылды. Сол асханада бүгін мінекей Төретам халқының сиғанынша 200 адамдай бізге ас берілді жаңа ғана осы кезде. Одан кейін мінекей келесі жылға қарағанда осы жылдың бір ерекшелік айтатын кезде осы мәселе. Одан кейін мінекей есігіміздің алдында, мешіттің алдында спорттық іс-шаралар өткізіп жатыр. Онда бір бетке ұстар жаңалық деп айтсақ болады. Жалпы айт мерекесі баршаңызға құтты болсын. Деніміз ораза ұстаған бауырларымызға тілегіміз. Ораза ұстаған бауырлар. Барша мұсылман қауымына біріншіден денсаулық тілеймін. Алланың сүйікті құлы болуды нәсіп етсін. Шайтанның азғыруынан сақтасын. Қасиетті айтта қылған дұғаларыңыз, ниеттеріңіз, тілектеріңізді Аллах Тағала қабыл етсін. Рахмет, өзіңіздің де бүгін осы жылғы ұстаған оразаңыз қабыл болсын, ниетіңіз қабыл болсын, ораза айт мерекесі құтты болсын. Алла разы болсын. Мінекі өздеріңізде көріп отқандай құрметті телекөрермендер, бүгінгі ораза айт мерекесінде барша меймандардың тілегі бір және де жүрегіндегі иманы бір деп білеміз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар, алыстамаңыздар. Дүниежүзілік ислам дінінің құрметті айты құтты болсын. Алла Тағала мына өткен оразаны қабыл етіп, денінің саулығын, отбасының аманшығын, елдің бейбітшілігін берсін. Қабыл болсын. Ниеттерің қабыл болсын. Ал енді құрметті телекөрермендер, және де әлгінде ғана өздеріңіз байқағандай осы әкелеріміздің, аналарымыздың дұға тілектерін қабыл алсақ, және де осы бауырларымыздың, қарындастарымыздың, әпке қарындастарымыздың де сіздерге арнаған тілектері бар екен. Сонымен бізбен бірге болыңыздар. Армысыз, қош келдіңіз. Бүгінгі ораза айт мерекесі өзіңізге құтты болсын. Алла жар болғай. Осы құрметті көгілдір экран ар жағындағы барша көрермендерге, жамағатқа тілегіңіз. Осы көрермендерге, жамағатқа тілерім, Алладан амандықтарыңыз тілеймін, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Осы Рамазан айында тілектеріңіз орындасын, бүгін ораза айт мерекесінде ниеттеріңіз қабыл болсын деген келеді. Осы ораза айында мен де ораза ұстадым. Ораза айында тілеген ниет тілектеріңіз қабыл болсын. Және де осы орайда бір екі сұрақ. Ораза айы осы шілде маусым айында келіп жетті. Өзіңізге қиындық туғызған жоқ па? Жоқ, 4 күн қиналдық, одан кейін қиналмадым. Иә, әрине, және де 18 сағаттық ораза болды. Бір шөл қысып немесе ыстық күннің аясында қалай өткіздіңіз? Үйде ма, жоқ әлде қызмет бабында өткіздіңіз ба? Үйде өткіздім, шөлге шыдадым. Машалла. Ендеше құрметті телекөрермендер, өздеріңізде көріп отқандай біздің бүгінгі қазақ бауырларымыз, қандастарымыз оразаны дес бермей, бір күнін қалдырмай, қаза қылмай ұстаған боларсы. Машалла. Ендеше дұға тілегіңіз қабыл болсын, Алланың мейірімінде болыңыз, Алланың нұры жаусын. Рахмет сізге. Ендеше құрметті телекөрермендер, келесі жылы 2017 жылы сіздермен біздерді ораза айт мерекесінде қайта қауыштырсын деп Алладан нәсіп етеміз. Дұға тілектеріңіз қабыл болсын.
Алынды мінекі құрметті телекөрімендер, өздеріңізде көріп отқандай, бүгін мүбәрәк Рамазан айында тек қана әкелеріміз, інілеріміз ғана емес, сонымен қатар ақжаулықты аналарымызда өздерінің ұлдарына, қыздарына және еліне деген дұға тілектерін арнап келіп отыр. Және де осы мешіттің аясына, Алланың үйінің аясына келіп қалған аналарымыздан бір тілек алдыртсақ. Келіңіз ана. Қымбатты жамағат, бүгінгі айт намаздарымыз құтты болсын. Жылдан жылға осы айттан айтқа бала шағамыз бен аман есен жете берек. Жаңа имам айтқандай, қазақ мұсылманда екі ғана мейрам бар дейді. Біреуі айт намазы, және екіншісі құрбан айт деп атап өтті. Бүгінгі осы мешітке жиналған жамағаттың көбісі жастар екені мен көңілімді қуантып отыр. Жастар көптеп келіп жатыр. Бүгінгі ұйымдастырып жатқан осы іс-шараға, осы айт намазға келген адамдарға үлкен алғысымды айтқым келеді. Рахмет, Алланың құлағына шалынсын, және де аналарымыздан, апа, өзіңізден. Құрметті жамағаттар, сіздің айт намаз мерекелеріңіз құтты болсын. Жылдан жылға осындай мерекеге жете берейік. Еліміз тиш болсын. Заманымыз тиш болсын. Халқымыз аман болсын. Айт мерекелерің құтты болсын. Рахмет. Я әрине. Апа, келіңіз, өзіңіздің ақпатаңызды беріңіз. Сұрасаң бата берейін, істен болсын мерейің, ықласпенен қол жайсың, ақ тілекті тігейін, дастарханың мол болсын, абыройың зор болсын, бастарыңа бақ берсін, не берседен ақ берсін, қырда жүрген қыдырды шаңырақтарыңа алып келсін, бағдаулет берсін бастарыңа, құмыр берсін жастарыңа, ешқандай жаманшылық жоламасын қастарыңа. Әумин, Аллаху акбар. Рахмет, апа. Дұға тілектеріңіз қабыл болсын, осы мерекеде айтылған мерекелеріңіз құтты болсын. Мінекі құрметті телекөрермендер, әумин апа. Міне құрметті көрермендер, өздеріңізде көріп отқандай, бүгін ақжаулықты аналарымызда өздерінің дұға тілектерін арнап келіп отыр. Ендеше бізбен бірге болыңыздар, алыстамаңыздар. Біздер мен сіздер бір айлық 29 күндік 2016 жылғы ораза айт ораза мерекесінде жолық қалтырмыз. Ендеше осы ораза айт мерекесінде сіздермен бірге дұға тілеклеп келіп отырған құрметті меймандарымыз, қарындастарымыз келіп отыр. Қарындастарымыздан ой пікір сұрасақ. Қош келдіңіздер, ой пікірлеріңіз. Ораза барша ораза ұстаған барша жандардың ниеттеріңіз қабыл болсын. Бұл жылы ораза онша қиындық тудырған жоқ. Аллаһтың арқасында ауа райы да ондай қиындық тудырған жоқ. Баршаңыз ниеттеріңіз қабыл болсын, бәрі құтты болсын. Бүгінгі айт мерекесі де құтты болсын. Мен де осы ораза ұстаған барша мұсылмандарды мерекесімен құттықтаймын. Айт қабыл болсын, Алла жеңілдігін берсін. Осы орайда бір екі сұрақ, және де осы құрметті телекөрермендерімізге қызықты болып отырған, осы ораза айында сіздерді шөл қысып, немесе басқа да бір жағдайлар, қиындықтар туындаған жоқ па? Әрине туындайды ғой ол. Ораза барша ораза ұстаған адамдардың бәрінде шөл қысады, шайтан қысады. Бірақ сол Аллаһтың жіберген сынағы, оған төзе білу керек. Дұрыс айтасыз. Дегенменен осы барша бес парыздың төртеуі өзің үшін десе, осы ораза, ораза парыз ол Аллах үшін деп білінеді. Дегенменен осы ұстаған барша көрермендеріміз бар. Әрине сіздердің де дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Бүгін ораза айт мерекесінде осы қарындастарымыздың дұға тілектері қабыл болсын. Рахмет, мерекелеріңіз құтты болсын. Ассаламу алейкум жамағат. Мына бүгінгі Рамазан айы ораза бітіп, бүгін міне айт намазы. Алла оразаларыңды қабыл қылсын, айттарың құтты болсын. Мынау енді жылына бір келетін ораза айт. Осы халық, қаншама халық келіп жатыр. Мешітте намаз болды, намазға да сыймай мына сыртта оқып жатқандар бар. Бұл енді мына бетбұрыстың келешекті, мына жастардың бетбұрысы жақсы деп ойлаймын. Жақсы да бала шағаға дейін, жастарға дейін қатынасы осы намазға, жұма намазға келушілер көбейді қазір. Иншалла ол жаман емес. Ал енді менің айтайын дегенім, бүгінгі мына айт намазына келген жігіттерді мына осы
Жәрімбет мешітінің бас имамы Дастан Құжа ұйымдастырып, мына асқа жаңадан ашылып жатқан асханаға дәм татқызып жатыр халыққа. Бұл да болса бір берекеліктің, татулықтың, бірліктің белгісі, бас құрап астан ауыз тиіп қабыл болсын айтып кетіп жатыр жұрт. Әрине, халық разы болса, ел тыныш болса, мына дініміздің де бөтенде мына намаз оқығанымыздың бәрі осы Алла қабыл етеді ғой деп ойлаймын. Ал енді осының бәрі мына жастарға ұйытқы болып, жастарға келешегіне, болашағына осы діннің мына ошағына келіп, мына мінәжат қылып атқан балдарға, мына жастарымызға үлкен рахметімді білдіремін. Қазіргі бұрынғы кезде бұндай мешітімізде жоқ, біздің кезімізде ол жаңағы Алланы еске алатында күндер болмаған уақыттар болды. Аштық болды, жалаңаш болды, соғыс болды. Ал енді қазіргі таңда енді мінекей қарап тұрсаң, егіз қоздай бір үйдің баласындай болып мешітке келіп мына намазын оқып жатыр. Қадырдың не қатысы жатыр, жұма намазға көп халық жиналып жатыр. Мына үлкен мешітімізді үлкен қылып салдық қой деп едік, бұл да кішілік қылып жатыр. Дегенмен Алла разы болсын, мына балдар далада да оқып, кілем жайып отырып намазын оқып жатыр. Енді әрі қарай енді менің мынау Төретам ағай Байқоңыр халқына айтар, мына Алла ауыз бірліктеріңді берсін, еліміз тыныш болсын, халқымыз аман болсын, мына сырттағы болып жатқан бәле жәледен аулақ болып, осы ұйымшылдықпенен, имандылықпенен, тазалықпенен осындай ауыз бірлікті көргім келеді. Ал енді мына жастарымыз мына артымызда мына спортпен шұғылданып жатыр, бұл да болса еліміздің осы мына басшымыздың елбасының айтқанына қарай мына спортты да дамытып жатқан жағдай бар. Мына артында тұр күресіп жатыр балдар, бөтен де жаңағы спортпен айналысып жатыр. Бұның бәрін ойлаймын мен, бұл еліміздің татулығы, бірлігі, имандылығы. Енді мына халқыма, еліме, бала шағама батамды берейін. الحمد لله الذي أطعمني وسقاني وجعلني من المسلمين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. من елimiz тыныш болсын, халқымыз аман болсын, балдарымыз мына өсіп келешекте осы елдің азаматы болсын, бізден кейінгі буындар өсе берсін. Ауыз бірлік тілеймін. Міне құрметті көрермендер, бүгін Жәрімбет ата мешітінде ораза айт мерекесі тамаша болып жатыр. Ендеше осы мешітімізде Алла үйінде өзінің қызметін өтеп жүрген құрметті ағаларымыз бар. Құрметті ағаларымыз бүгінгі осы ораза айт мерекесіне тұспа-тұс келіп тұрған осы Бақытжан атты ағамыздан дұға тілегімізді қабыл алсақ. Қош келдіңіз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейкум, құрметті мұхтарым жамағат. Ораза айт айт құтты болсын баршамызға. Денсаулық келсін, Алла тілегімізді қабыл етсін. Ораза бес парыздың біреуі ораза. Алла тағала дұға тілеп тәубесіне келсе, Алла тағала дұғасын бәрін қабыл етемін деген Алла тағала халқымыздың тыныштығы болсын, амандығы болсын, тұлғамызды бір Аллахым қабыл еткей. Рахмет, Алла разы болсын, қызметіңізге Алланың нұры жаусын демекпіз. Рахмет. Міне құрметті көрермендер, өздеріңіз көріп отқандай бүгін Жәрімбет ата мешітінде мерекелі той, яғни ораза айт мерекесі. Ендеше бізбен бірге болыңыздар, арнамыздан алыстамаңыздар. Кілемнің қызыл бұрышында Әбілқайым Дайыр, кілемнің көк бұрышында Дәуіржан, Мейіржан, салмақтары 30 кг балуандар. Дайындалып отсын Алмашып Ұлан, Мақантаев Даниял, дайындалып отсын. Баста.
Жартылай жеңісім. Алда көк белбеу палуан келет. Белдесудің бітуіне 30 секунд уақыт бар. Жартылай. Қызыл білікті палуанға. Екі палуанда әдістер теңесті. Бүгітсі Қызылбекте балуанға 5 секунд уақыт қалды. Бүгітсі мен Қызылбекте алды. Қызылбекте балуан алды келеді. Уақыт. Бір бүк әдісімен жеңіске Қызылбекте балуан алмашып олан жетті. Кілемге шақырылған салмақтар 35 келіген палуандар Өмірзақов, Асанәлі, Алмашев, Арсен. Дайындалып отырсын. Дәуіржан, Мейіржан, Әлиев, Асқат. Салмақтары 30 келіген палуандар дайындалсын. Ұтқан палуан ақтық сынға жолдама алады. Бір сағаттан кейін Түйіп алуан күресі басталады. Жамағаттарының арасынан
katsam deyişi palvandar bolsa, kelip bas töreşin stoluna jalsanız bolat. Tüyüp alan bütkinden geyin, gırgı törü 2.24. Oğan da katısınız adı bolat. Бүгі әдісі көп білдікте палуанға. Палуанға. Екі палуанда облысымыздың халықаралық жарысымыздың жеңімпаздары екі палуанда бір-бірінің әдісін жақсы біледі. Сол себептен бір-бірін лақтыра алмай жатыр. Екі палуанға да қошемет деп қойыңыздар жас палуандарға. Белесудің бітуіне 10 секунд уақыт қалды. Екі палуан да тең. Бүгі әдісі Қызылбекті палуанға. Уақыт. Бір бүгі әдісімен жеңіске Өмірзақ басына жетті. Сөйтіп келесі алай айналымға жолдама алды. Салмақтары 30 кг палуанда шақырылады. Ақтысынға жолдама үшін белдесу. Кілемнің қызыр болысында Дәуіржан, Мейіржан, кілемнің көк бұрышында Әлиев, Асқат дайындалып отырсын. Алмашып, Тілмұрзаев. Ай. Кетті қасай. Ай, ай. Ей. Асқат! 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 Дәкен сабасы көрейін. Бас! Бас! Ай! Жартылай! Жартылай! Көп білікті палуанға. Асқат! Қазек! Асқат! Асқат! Мына құрметті кішкентай балалар, сіздер үшін әкеліп қойған әнекі балмұздақ таратылып жатыр. Алып әнекі жесеңіздер болады. Балалар үшін әкеліп қойған не. Қатты ұрттыл ма? Керек емес пе қожа? Қызыл белдіктегі палуанның жарақат алуына байланысты жеңіс Әлиевке беріледі, сөйтіп ақтысына жолдама алды. Кілемге Алмашев, Тілмұрзаев. Дайындалып отырсын. Дайындалып отырсын. Салықов, Жәлікеев, 35 кг палуандар. Дәуіржан, Мейіржан, кетіп қалма, үшінші орынға күресесіңдер. Ұтылып қалған палуандар, мороженое жейсіңдер болады.
БГП кызыл бийликтеп алганга. Тоқта. Көк көлікті балуанға ескерті сылдыр көрсеткен үшін. Бүгін пайы қызылікті балуанға. Белдесудің бітуіне 30 секунд уақыт қалып, екі бүгатымен қызылікті балуанға келеді. Ұтқан балуан атқысынға жолдан болады. Уақыт. Екі бүгатысымен жеңіске алмашып ұлан жетіп, ақтысынға жолдан алып. Тіл Мұрзаев үшінші орынға күреседі. Тіл Мұрзаев жылама. Мороженый же. Үшінші орынға отасың құдай қаласа. Кремнің қызыл бұрысында Салы қып, көк бұрышында жәлік кейіп. Дайындал отсын, қамбарып сақытжан. Шартлай жеңіз қызылдікте балуанға. Палуандаға қошемет деп қояқ, сіздерден қошемет дегенізден палуандар шабыттана түсіп, жақсы көрсетін болады. Бүгі айтсы, көк белдікте палуанға. Эй, абыт. Таза. Таза жеңіске салы қып жетті. Кілемге шақырлап, қамбарып, сақтжан. Дайындалсын, Алпысбаев, Орманбек ұлы. Дайындалып отсын. Алпысбаев, Орманбек ұлы. Жартылай жеңіз, қызыл бийликте балуанға. Әдіс сапасыз. Алда жартылай жеңіс пен қызыл бийликте балуан келеді. Қалмақта.
Павландар бир жарым метр алып кирет. Барсай салсам ак. Жасы жамбат. Жартылай, эки жарты бир бүтүн. Таза жеңиске кам барып жетти. Кремге шакырылат Алпысбаев Орманбек уулу. Дайындасын Абат Калмырзаев. Баста. Бүлтү балан Алпысбаев Диас каламыздын 3 дүркүн чемпиону. Халкаралык жарыштардын 2 дүркүн чемпиону. Болашак Казакстандын туун көтөрөтүн жигиттердин бири, кошеметтеп коюңуздар. Таза жеңіс. Бұл бесінші таза жеңіске Алпысбаев Диас жетіп, келесі айналымға жолдама алды. Кремге шақырылат Абат Калмырзаев. Дайындалсын. Жақсыбаев Елепесов. Кремге шақырылат Абат Калмырзаев. Дайындалсын. Шынбергенов. Жақсыбаев Елепесов. Бұл айналымда бос. Айбек. Тоқта. Айбек. Баста. Таза жеңіс. Таза жеңіске Калмырзаев жетті. Кілемге шақырылады Шынбергенов, Жақсыбаев. Дайындалып отырсын. Өмірзақов, Салықов. Қамбаров, Дәнекеров. Таза жеңіс. 2 секундта таза жеңіске Шынбергенов жетті. Кремге шақырылат Өмірзақов, Салықов. Дайындалсын Қамбаров, Дәнекеров. Кеп алғанға күрсем деңізші. Палуандар болса, келіп бас түрешеге жазысаңыздар болады.
Жартылай жеңіз. Көк білікте балуанға. Басай, істеп отсың? Кеп алғанға Жәрімбет мешінің ақшалай үлкен сыйлығы бар. Сол себептен келіп жазылып, бақтарыңыз сынап дөшілер болса, бас төрешіне столына келіп жазылсаңыздар болады. Жарты сағат уақыттан кейін телефон бастаймыз. Бүк әдісі қызыл үлкен алғанға. Жартылай жеңісімен алда көк белдікке палуан келеді. Белдесудің бітуіне 1 минут уақыт қалды.10 sekund vakit kaldı. Taza. Ұтылып жатып жеңіске жеткен Өмірзақ Басанәлі жеңіске жетті. Кілемге шақырылып, Қамбаров, Дәнекер, дайындалсын, Алпысбаев, Қалмырзаев дайындалсын. Дәнекеровтің қорқып кілемге шықпауына байланысты жеңіс Қамбаровқа береді. Кілемге шақырылып, Алпысбаев, Қалмырзаев дайындалсын, Шымбергенов, Елепесов. Жартылай жеңіз, қызыл үлкен палуанға. Жамбас әдісі қызыл үлкен палуанға. Таза жеңіз. Таза жеңізге Алпысбаев жетті. Кілемге шақырылат Шымбергенов, Елепес дайындалсын. Өмірзақов, Қамбаров. Ақтық сынға жолдама үшін белдесу. Әдіс сапас. Қазақ күресінде дізеге отырып әдіс жаза алмайды. Б
Көп айтсы. Қызыл білекті палуанға. Бөгөтсе, кызылөттү балбанга. Баста. Вот сүгүн калып белдесүүдүн аяктауында. Өзіде жеңіске шын бір келіп жетті. Кілемге өмір зақып, қамбар дайындалып отырсын салмақтар 40 килограмм балуандар. Төлеген Нұртаза, Бақыт Мақсат. Арсалы Дүн Мұхаммед, Тілеулейіп Аян. Данияр! Данияр! Азамы? Көп. Қала жеңіске қан барып жетті. Сөйтіп ақтысында жылда болды. Өмірзақ үшінші орын үшін күресет. Кілемге шақырлар салмақтар 40 килограмм балуандар. Төлеген Нұртаза, Бақыт Мақсат. Дайындалсын Ырсалы Дінмұхаммед, Тілеулейіп Аян. Дайындалып отырсын. Әлісі ешкім жазылмай тұр. Таза. Таза жеңіске Бақыт Мақсат жет. Кремге шақырлат Ырсалы Тілеулейіп. Дайындалсын Алпысбаев Шынбергенов. Таза. Таза жеңіске. Қолын көтерші. Таза жеңіске Ырсалы жетті. Кілемге шақырлат Алпысбаев, Шынбергенов. Ақтысынға жолдама үшін салмақтары 35 килограмм балуандар. Дайындалып отырсын Ермеков, Мақантаев. Салмақтары 40 килограмм балуандар. Балуандар, алдын ала қыздырынып, жақсылап, терлеп шығамыз. Көріндірме тұрам алып қолып отырсыңдар.
Таза. Жартылай жеңіз көп білікті болу алған. Әзірше жартылай ұпаймен көк білікті балуан келеді. Дайындалсын Ермеков, Мақантаев. Салмақтағы 40 кг балуандар дайындалсын. Қағасынан ал. Ортаға болған. Қызыл белдікте шығар. Екінші айтқан балуан. Көп. Балуандарды таңын. Жәрімбет мешінің наиб иманы. Тілегінің көк бұрышында Кенжеғалы Мақсат, Байқоңыр қаласының спорт мектебінің тілегі. Палуандар ортаға. Бап шаба ма, бақ шаба ма. Аслан, барма дейді өтті. Аллаху Акбар. Баста. Аслан, Аллаху Акбар. Аслан, отыра қалсын. Дайындасын, атса киіп, құлым жанып. Дәурен, бірім жарып. Ертан, тұтып қалдың, кейге жазайын ба? Ертан, бас! Балуандар 2 минут уақыт күрес. Әзірше балуандар тең. Тоқта. Көк білікті балуанға сұлы көскен үшін ескерту. Бүгіпай қызыл білікті балуанға. Таза! Жеңілсең жер көтереді тастан. Ештеңе етпейді. Келесі жылы дайындал. Жеңіске Кенжеғалы Мақсат жетті. Құрбан айтқа дайындал, құрбан айтқа. Тілеңге шақырлады. Апсакиев Нұртуған, Құлымжанов Нұрсұлтан.
дайындалсын. Кенже кайлыгы максат Дулан Дәүлет актысынга жолдарына шын көрсөт балуандар. Нуртуган Байкоңыр қаласының спорт мектебинде жаттықтырат. Кілемнің көк бұрышында құлым жанып Нұрсұлтан Ахай кентінде спорт мектебінде жаттықтырат. Осы жолы Ахай кенті дәлелдейм деп өз мықты екенін. Екі палуан анықтайды, Байқоңыр спорт мектебінің түлегі ма, әлде Ахай кентінің түлегі ма, қайсысы мықты екен. Палуандарға қошемет деп қойыңыздар. Спорт сүйер қолын. Аза! Дегенмен де Байқоңыр мектебінің тілектері мықты екен. Таза жеңіске авто кеп Нұрсұлтан жетіп, ақтысынға жолдама. Қошемет деп қойыңыздар. Екінші жұп ортаға шақырылады. Кенжеғалиұлы Мақсат, Дулан Дәулет. Дайындалсын салмақтар, 30 кг балуандар. Үшінші орынға үшін белдесу. Дәуіржан Тілмірзаев. Үшінші орын үшін белдесу. Ол белдесу деген ақтықсың. Әлиев Алмаш, дайындалсын салмақтар 30 кг балуандар. Тоқта, әдіс сапас. Алпыс килограмм және де алпыстан жоғары балуандарға Жәрімбет мешітінің атынан қомақай ақшалай сыйлықтары бар. Сол себептен балуандар мұқият күресуде. Бүгіп айы қыз белдікте балуанға, бүгіп айы көк белдікте балуанға. Екі балуанды әдістері теңесті. Бүгіпай қызбекте балуанға. Екі балуанда үлкен-үлкен додада, үлкен жарыстарда Байқоңырдың намысын қорғап жүрген балуандар бір-бірін әдісін біледі, бірге жаттықтырады. Сол себептен бір-бірін әдісін жақсы біледі. Әдіс сапас. Балуандар 2 минут күрес. Белдесудің бітуіне әлі 2 минут уақыт бар. Балуандар ақтысын үшін белдесу. Бүгіп ай. Жоқ па? Әдіс сапас. Әзірше бір бүг әдісімен қызыл бекте балуан алда келеді. Бір жарым минут уақыт қалды. Белдесудің аяқталуына. Дәулет,
болса. Татна. Татна. Шатқой. Атқа кетті. Ат. Такаса. Давлет, давлет. Бүгіпай көкпілдікте палуанға екі палуанды әдістері теңесті. Белдесін аяқтарына 30 секунд уақыт қалды. Сал, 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 атшы үрітті. Әдіс сапас. Баста. Жасаса енді. Бүг әдісі қызметте палуанға. 10 секунд уақыт қалды. Бір іске ватит. Таза жеңіз. Бұл белесуде таза жеңіске кенжеғалы мақсат жетіп, өз таңдағанда ақтысынға жолдама алды. Қошеметтеріңіз. Кілемге шақырылады. Жас палуандар. Салмақтары 30 килограмм палуандар. Үшінші орын үшін белдесу. Палуандар 3-ші орын үшін белдесу. Таза жеңіз. Көк па, қызыл ма? Таза жеңізге ал Тулмұрзаев. Тулмұрзаев Нұржан жетіп, өз таңдағанда 3-ші орынға ие болды. Кілемге шақырылып, салмақтары 30 килограмм палуандар 1-ші орын үшін белдесу. Әлиев Асхат Алмашев Ұлан. Ұтқан палуан Жәрімбет мешітінің атынан ақшалай сыйлығымен марапатталады. Баста. Тоқта. Бүгі пайыз. Абдуани. Таза жеңіз. Бұл белдесуде жеңіске Алмаш Ұлан жетіп, өз таңдағанда жеңімпаз атанды. Қошеметтеріңіз. Бико. Үшін белдесу. Салмақтар 35 килограмм балуандар ортаға шығарылады. Үшінші орын үшін белдесу. Өмірзақов Асанәлі. Алпысбаев Диас дайындалсын. Бірінші орын үшін белдесу. Қамбаров Шымбергенов дайындалсын. Палуандар, алдын ала дайындалып отырамыз. Тесттерінің курткілерінің анау тесттерінің өткізіңдер поездарында. Отыз бес килограмм салмақтан кейін дайындалсын 40 килограмм палуандар. Үшінші орын үшін Ырсалы Дінмұхамед Абдулхай Заманай дайындалсын. Бірінші орын үшін Бақытып Бақантайып дайындалсын.
Бул билесиде таза жеңиске Алпысбаев жаш жетип 35 килограмм салмакта 3-чү орунга ээ болду. Otuz beş kilogramda altı kısımda palvandar çakıramız. Birinci kızıl birlikte palvan kan bağırıp, kök birlikte Şimbergenip. Ütkan palvan Jarınbet Meşit'in adından Komakay Akşalay silgı var. Sonu tabıstayımız. Palvanları koşumet deyip koyamız. Tarzan birinci oranda almaşıp aldı mı? Ulan. Bugü payı kök birlikte palvanga. Bugün payı kızılık tepe alınca. Bugün payı kızılık tepe alınca. Бүгүн пай Кызылбек деп балбанга. Эки балбанда эки бүктөн әдис тең. Бүгүн пай Кызылбек деп балбанга. Бир бүк әдис менен Кызылбек деп балбан алда келет. Әдис сабас жасап отурган. Баста. Бар, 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 бар. Кысы. До конца. Эй. Көк билке. Дугапай. Эки палвандарда 3-3 бүктен. Палвандар тең. Белдесүүдөн бүтүүнө 1 мүнөт убакыт калды. Ас койду. Палвандар биринчи орун үчүн белдесип жатат. Палвандарга кошумет деп коюңуздар. Дугапай Кызылбек деп алганга. Toplar bak. Bak. Палвандар белдесет. Егер де кимде кимнің қолы немесе дизес тиіп кетсе, кілемнен шығып кетсе, палван жеңіс табылады. Жақында, жақында бір-біріңе. Е, баста. Давай, до конца. Ичиме, ичиме қатты. Ичиме. Ич шығыс екеуі. Біреуі шығып кетті, біреуі қол шығып кетті, ол жерден шығып баратқан кезде. Ич шығыс екеуі де. Көрттің ғой мен. Қол шығып кетті, ол шығып баратқан кезде не болды? Палуандар сөйлемейміз. Ескертіп аласың бірге. Төреші бар, бір емес, екі төреші бар. Палуандар
Егер де кімде кім енді сөйлесе, бірден қатаң ескертуін. Бір емес, екі төреші бар бұл жерде. Қарап отырмыз мұқият. Все подсечки. Бұл бесесуде Шымберген Нұрперзент жетіп өз таңдағанда жеңімпаз атанды. Салмақтар 40 килограмм палуандар ортаға. Палуандар, тұрсы айқана. Палуандар босатындашы әрі қарай. Босатшы. Әрі отсындашы әрі. Салмақтар 40 килограмм палуандар кілемге шақырылады. Үшінші орын, үшінші белдесу. Ырсалы Заманай Абдулхай. Бүк ұпай көп белікте палуанға. Бас, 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 бас! Жан бас? Жан бас. Қызыл білікте палуанға. Димок, асықлар. Кет, жан бас, кір. Асқа. Кір, жан бас, бірінші. Жан бас, кір. Күрсеш, бірінші. Күрсеш, заманай. Күрсеш, стоп. Күрсеш, стоп. Артқа. Жарты. Жарты. Көп білікте палуанға. Димок, жамбас күтір бәсі, жамбас күтір. Оны асықпа! Жамбас күтір, Димок! Жамбас күтір, Димок! Жамбас күтір, Димок! Жамбас күтір, Димок! Күр! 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 Докаса, докаса! Бүк па? Бүк ұпайы. Димок, Димок, қайта ауысын. Тұрмаса, тұрмасын сені. Бір мүйік уақыт қал. Ұтылмасын дейін, Димок. Қалма олай. Кет артқа. Артқа. Артқа дейін. Заман ай, қайттан мен. Қасай, қаса. Кір, кір, Димок. Артқа, артқа. Бас артқа келісін. Бүк. Әдісі. Қызыл білікте палуанға. Е, Димок. Е, Димок. Қамаш артқа. Бар. Енді бір өткерек бар. 15 секунд уақыт қалып, қайсы ұтып жатыр ағын? Бір бүк әдісімен жамбас бар. Шартылай, шартылай әдісімен көк білікті алды керек. Димок, бар, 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 бар. Жамбас алып. Бір бүк керек бар, Димок, бір бүк керек бар. Жұмы қайта кірсе болды. Кір. Кір, Димок. Кір. Бүк әдісі. Уақыт. Бұл бездесуде. Бездесуде болай. Үш бүк бір жамбасымыз ба? Үш бүк бір жамбасы ба? Бұда? Ана да бір жартылай. Одан кей басы акцент жоқ па? Бүк алмады ма? Бүк бар ма? Бар ма? Бір бүк әдісімен жеңіске Абдулхай Заманай жетіп үшінші орынға ие болды. Баста. Yeah.
40 kilogram palvandar kremde küresip jatır. Kızılbekli palvan Bakıt Maksat, Köktegi Bakan Tayyip Aydın birinci orun için beldesu. Bögü pay Kızılbekli palvanga. Aydın, Aydın. Daha da elbatın hayır düşün. Daha da zatı Алло, и пишет охоту. Вот так. Салмақтар 45 килограмм палуандар дайындалсын. Ақтықсын Елубаев Асылжан. Абайұлын рахмет. Бірінші орын үшін дайындалады. Әдіс дземен ғой. Al poistan al. Al say poistan. Al aydın. Al. Al. Akarsa. Akarsa. Ögüpay. Kök birlikte balla. Bar bar. Haytala olsun. Korkma olsun. Alsa işi. Таза жеңіз, қошеметтеріңіз. Бұл белдесуде жеңіске Бақыт Мақсат жетіп, 40 килограмда жеңімпаз атанды. Мақантай екінші орын. Салмақтары 45 килограмм палуандар. Финал. Дайындалсын, 50 килограмм палуандар. Үшінші орын үшін белдесу. Үшінші орын үшін белдесу. Есмамбетов Таир. Молдабек Мадия дайындалсын, үшінші орын үшін белдесу. Бірінші орын үшін Бекжанов. Бекжанов. Есмамбетов Тимур дайындалсын. Әділәкен Бейсланбек үшінші орынға ие болды. Алыс поездан алыс, поездан, рахмет. Рахмет, поездан алыс. Ал дей поездан. Рахмет, рахмет, поездан ала, арға аяғынан есті. Арға аяғынан аяғын. Ей, ей, салатыңды арға аяғынан есі де бұл тұрған аяғын. Сол аяғын. Вот секунд уақыт қалды. Екі жамбас әдісімен Қызылбекте палуан алда келеді. Сау алсай. Сау алсай. Сау алсай.
Уақыт. Бұл бесеуде жеңіске үйлі болып асылзан жетіп 45 килограммда жеңімпаз атан. Кілемге шақырылады салмақтары 50 килограмм палуандар. 3-ші орын үшін белдесу. Исманбет Тайыр, Молдабек Мадияр. Әулет. Әулет. Дайындалсын Бекжанов, Исманбет Тимур. Бугупай. Көп билетте болганга. Лафатын алдырыш. Вот, түгүс бар, кетет. Вот не, вот. Бугупай. 30 секунд убакыт калды. Белдесин аяктаган. Эки бугу айтысы менен алда көп билетте болган керек. Түгүс жана. Вот, батеш. Вот. Жартылай жеңиз. Уақыт. Бұл белесуде жеңіске Молдабек Мадияр жетіп, сөйтіп өз салмағында 3-ші орынға ие болды. Кілемге шақырылып, ақтық белдесу Бекжанов Наурызбек, Исманбетов Тимур. Палуандар 1-ші орын үшін күреседі. Дайындалсын салмақтар 55 килограмм палуандар. Ерік. Бүгі пайы, көп білікті балуанға. Бүгі пайы қызметте болуанға. Дайындалсын, 3-ші орын үшін белдесу 60 килограмм палуандар. Дуланып, Құлымжанып. Ақтық белдесу Кенжеғали, Апсакиев. Дайындалсын 55 килограмм палуандар. 3-ші орын үшін. Кенізбай Бекзат, Кенжетай Маньяр 3-ші орын үшін күреседі. Ақтықсың Жырмаханов Арман,
Ангесинов Жеңісбек дайындалсын. Şambas. Vakt. Bu belirsede Jeniske Bekjanov Nauruzbek jetip 50 kg salmakta jeñipaz atandı. Koşumetleriniz. Kremge çağırılardı 55 kg balandar. Üçüncü oluşun Tengizbay, Kenjetay dayındalsın. Jurmakhan Arman, Angesinov. Birinci, ikinci, üçüncü orlanan palvandar. Bayqıngır ortalık Jarimbet meşinin Aksalay Silığına marapattalat, sol sebepten palvandar şaqlap küresindir. Jeñiske Tengizbay Bekzat jetip öz salmağında 3-nji orunga ie boldu. Kremge şaqlar 25 kg aqtısın. Jurmakhan Angesinov. Palvandar çeng ba? Palvandar 1 minut vaqt kirist. Hazırsa palvandar çeng. Vakt. Bu güzeli sağına basındılık ben Jeñiske Jurmakhan Arman jetip öz salmağında jeñipaz atandı. Koşumetleriniz.
Salmaqtarı 60 kilogram balvandar 3-cü orunçun beldesi. Ortağa çağırılar. Dulanıp Дәулет Құлымжан Нұрсұлтан. Таза жеңіс. Бұл кездесуде таза жеңіске Дулан Дәулет жетіп, өз салмағында 3-ші орынға ие болды. Қошеметтеріңіз. Кілемге шақырылады ақтық белдесу 60 кг балуандар. Кенжеғалиұлы Мақсат, Апсакиев Нұртуған. Осы белдесуден кейін жеңіп алғанды бастаймыз. Бүгәч, қызыл белдікке балуанға. Баста! Екі балуанда үлкен жарыстарда, үлкен додада байқоңырдың намысын қорғап жүрген балуандар. Екі балуанда бір уақытта бір залда жаттықтырады, сол себептен бір-бірін әдісін жақсы біледі. Таза жеңіс. Бұл кездесуде таза жеңіске Кенжеғалиұлы Мақсат жеңіп, өз салмағында жеңімпаз атанды. Қошеметтеріңіз. 5 минуттан кейін түйе балуанды бастаймыз. Дайындалсын Күлімжанов Талқанбаев. Ir
балдар кошумет деп коёт. Кеп балганды уткан балмандар. Байкоңгур барысы диш. Байкоңгур барысы атагына ие болот. Жане де Жарымбет атанын ишинен. Комака акчасына ие болот. Ota. Көк бетте. Көк бетте балдар. Баста. Байкуга барстана кошумет деп коюңуздар. Жафер Корго салган килатыр жибет келди ма? Долго пае, как бы тебе баллон. Баста. Küsüyün mü? Küsüyün mü? Dağayın mı? Küsüyün mü? Küsüyün mü? Küsüyün mü? Gene mi? Küsüyün mü? Yaz koy. Odan ye. Çıkmaya kalsın. Familiyası mı? Cismesi. 30 sekund vakit kaldı. Gittin atıgın atı. Dolaş. Nokta. 30 sekund vakit kaldı. Ne diyorsun bu dövüne? Basta. 15 sekund kaldı. Rahatlayın. Gidin can bak. Damat. Vakit. Bu birisi size jeңiske utep bergenim jetti. Ringe sakınlat, Birimjarov Talkanbayev. Dayındalsın, Tülip Birgen Kaynazarov. Әлі екі орын бар, жазлар дейші палуандар болса жазысын екен. Бақтарыңыз насын. Бір мен жете ма? Бір мен жете ма? Бір мен жете ма? Неге байта алсын? Кілемнің қызыл бұшында Пірімжар, көк бұшында Талқанбаев. Баста! Бастанға берен жүрек. Фактически чем ба? Ик чем оғы? Да, прямо там стоит труд. Давай, да что? Давай, давай, Аслан. Вот он ты пшал. Basta. Жарымбет Мишнин барысына кошумет деп коёк. Байқоңыр барыстарына қошемет деп қойып, палуандарға шабыт беріп. Көрерменнің шабытымен палуандар жақсы көрсетті. Қошемет деп қойып. Бүгіп ай көк белдікте палуанға. Жәрімбет мешітінің басына бүгіп ай.
Белдесудің бөтеуіне бір мет уақытқа бүгіппай мен көк білікте палуан алда келеді. Жазылан деуші палуандар болса келіп қатысуларға болады. Жанболат фамилиян кім? Қатысып жазылайын. Жанболат. Бұл Жанболат жазып қойдың. Жүрісіне кетті. Давай, давай. Баста, баста. Баста. Бүгіппай қызметтегі палуанға әдіс сапас. Уақыт. Екі палуанда тең. Егер де екі палуан тең болса, палуандар белдеседі. Кімде кімнің қолы шығып кетсе, дізесе, тисе, және кілемнен шықса, сол палуан жеңіс табылады. Палуандар белдеседі. Палуандар 3 минут күреседі. Егер де 3 минутте әдістері тең болса, палуандар белдеседі. Әуреп, іштен алса біреу. Белдескен кезде пойызынан қолы шығып кетсе, немесе кілемінен шығып кетсе палуан, және де тізесі тисе, сол палуан жеңіліс табылады. Кенжетай, Жандос, жазайын ба? Күрсесін ба? Жандос. Жазып қойдым, дайындал. Жәлімбет мешінің басына қошымбет. Дастанға, Дастан бауырымызға. Бұл кездесуде жеңіске Қалқанбай Дастан жетіп жеңіске елен. Молодец. Жәлімбет мешіті барысы мықты екенін өз дәлелдеді. Кілемге шақырылып Төлепберген Қайназаров дайындалсын. Сахимов Ерболат. Дайындалсын. Дайындалсын. Кенжетай Алпысбай. Hey, what's up?
Жамбас көк бөлүктө болгонго. 10 секунд калды. 10 секунд калды. Белесин көтөрүнү. Уакыт. Опа, молодец. Жамбас бой менен жеңиске кайназар жетти. Кемге шакырылат? Кенжетаев Алпысбаев. Дайындалсын Сахимов Ерболат. Дайындалсын Сахимов Ерболат. Жартылай жеңіс көк бөлікте болғанға. Палуандар 1 метр уақыт күресті, әлі 2 метр уақыт бар палуандар. Тоқта, ескерту қызыл бөлікте палуанға кремнен шыққан үшін. Палуандар ортада күресеміз. Садағаш бастайындар, дайындалсын. Бүк. Ұпайы. Отыз секунд уақыт қалып белдесудің аяқтауына. Әзірше жартылай жеңіспен көк белдікте палуан келеді. Палуандарға қошеметтеп қойыңыздар, сіздердің қошеметтеріңіз палуандар шабыттана түседі. Жақсы жақсы әдістер жасайды. Әнекей, таза жеңіс. Таза жеңіске Алпысбай жетті. Кремге шақырылады Сахимов Ерболатов. Дайындалсын Темірәлиев жетпісіп. Дайындалсын Темірәлиев жетпісіп. Жетпісіпке кім оны топты? Алуанға. Заранее дайындалып отырсың алдын ала. Палуандар 1 минут күресті. Әзірше есеп ашылған жоқ. Thank you.
İki balonga ikinci katan eskertim. Bir jambastı payına. Dayındalsın. Jan Bulat 60 pay. Bölü paya kök pötükte balonga. Dayındalsın. Jan Bulat 60 pay. Odan giyinge, odan giyinge. 70'ten giyinge. Bölü payı. Kılın ette balonga. Basta. Tokta. Evet, sapas. Жирма секунд уақыт қалды. Екі палуан да әдіс тәртен. Әдіс сапас. Егер де екінші рет отырса, көк білікті палуан. Ескерту. Бүк. Қызыл білікті палуан. Şart kızla vada vada hanım. Arkasına. Basta. 10 sekund vakit var. Bir bir dostlar mı? Ya. Gel. Kaysa çok. Çin kız payı ekibi de. Çin bu ya. Bık. Vakit. Bir bir galisimin jeğiske sakiyem jetti. Kilemge şakırlat. Timraliyip jit pısıp. Dayın dalsın. Jan Bulat. Alpıspayıp. Jan Bulat. Alpıspayıp dayın dalsın. Учит Бергенов, Кожа Гулов. Тілемге шақырлат. Темиралиев Кенесхан, Жетпісіп Қылыш. Байқоңырдың барыстарына қошемет. Баста! Дайындалсын, Жан Болат, Алпысбай. Қанша! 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 Тоқта! Тоқта! Әдіс тоқта дегеннен кейін. Палуандар, ортада кірсеңіз. Жартылай жеңіз Қызылбекте балуанға. Кремнен, Қызылбекте балуанның кремнен шыққаны үшін, күрестен қашқаны үшін ескертіл. Бүгі пайы көк білікте балуанға. Қылыш бауырымызға. Тоқта. Тоқта.
Ескерту, екінші ескерту. Қызметте балуанға жан баспай. Көп билікте балуанға. Қылышқабызға қошемет деп қойыңдар. Күн сайысты бірін сөйле. Жан бас көп билікте балуанға. Қабыға жып кетті ойын. Білмейді бар ғой. Білмейді бар ғой. Екі аяғында да. Екі балуан теңгесі осы кезде әдістер. Бір минут уақыт бар. Баста! Соңғы минут келіп отыр. Не десіңдер соңғы минуты? Дөкпай көп билікте балуанға. Дөкпайды тоқтама дарқан. Тоқтама бүк. Тоқтама тоқтама. 30 секунд уақыт қалды, екі балуанда тең. Кенесхан енді шықса ескерту тағы береміз. Қошеметте қойсаңыз. Е, таза. Екі жарты, бір бүтін. Жеңіске Темірәлиев Кенесхан жетті. Кілемге шақырылады Жанболат Алпысбаев. Жанболат бар ма? Бар. Жігіт болса шықсын ортаға алды. Бар ма Жанболат деген жігіт? Жаңа жазып кетпеді ғой шығамын деп. Кілемге қорқып шықпағаны үшін онда Жанболатқа қошемет. Кілемге шақырылады Өтепберген Қожағұлов. Дайындалсын, алып. Дайындалсын. Қорқыныштығы. Қорқыныштығы. Дайындалсын, Талқанбаев, Алпысбаев дайындалсын. Әдіс сапас. Балуандар аяқтарына бар соп киіп шындар. Дастан үстіңе қызыл киіп бастай. Бер. Кимоно. Кимоно бер сапас.
Бүгү пай көп билетти балонго. 50 секунд убакыт калып, билесин аяктауна, алеси бүгү пай менен көп билетти балонго. Вот секунд калды. Палуандарга кошемет деп коюңуздар. Утулуп аткан палуандар силердин шапалактарыңызды шабыттанып. Биз секунд убакыт бар. 7 секунд. Вақт бір бүгі айтысымен жеңіске қожа қолы жетті. Кілемге шақырылады Алпысбаев, Талқанбаев. Дайындалсын. Қайназаров, Сақин. Дайындалсын. Жүрген палуандардың бірі, екі палуан, ұтқан палуан ақысынға жолдама алады. Қошемет деп қойды екі палуанға да. Дайындалсын, Алпысбаев қожа қолы. Таза жеңіс. Таза жеңіске арыс аман келді. Екінші жұп. Алпысбаев қожа қолы. Қайназар, үшінші орында көрсесін, дайындал. Екінші жұпты шақырамыз ортаға. Ұтқан палуандар артқысынға жолдама алады. Ұтқан палуан үшінші орынға өтсін. Қошеметтеріңіз. Екі палуанда, екеуінде жарыстан алып тастаймыз. Жартылай жеңіз, көк білікте палуанға. Вахта.
Basta. Әдіс сапас. Жеке қанша қалды? 1,5 минут қалды. Палуандар 1,5 минут күресті. Алда жартылай жеңісімен көк білікте палуан келеді. Қызыл білікте палуан жасөспірімдер арасында Қазақстан Республикасының қола жүлдегері. Қызыл белдіктен көк белдікте балуан. Ересектер арасында әскери самбодан Қазақстан чемпионы. Вот секунд уақыт қалып белдесуін аяқталды. Әзірше көк белдікте балуан алда келеді. Жетті, көтеріп ал, көтеріп ал. Жартылай жеңіс. Екі жарты бір бүтін таза жеңіске Қожағұл Абдығаны жетіп алтысына жолдамақ. 3 минуттан кейін үшінші орын үшін Алпысбай Қайназаров. Бірінші орын үшін белдесу Арысып Қожағұл. 3 минуттан кейін. Палуандар демалып алыңдар. Айдот! Белдесуге шақырамыз палуандарды. Қайназаров. Алпысбаев Қайназаров. Ұтқан палуан. Байқоңыр қаласының Жәрімбет мешітінің атынан қомақай ақшалай сыйлыққа ие болады. Палуандарды ортаға шақырамыз. Төреші Сержан Тархан. Кілемнің қызыл бұрышында Алпысбай Дәулет. Кілемнің көк бұрышында Қайназар Данияр. Осы екі белдесуден кейін гір көтеру сайысы болады. Жақылай жеңіз, қызметте балуанға. Бүгі байып. Таза жеңіз. Таза жеңізге Алпысбай Дәулет жетіп, Байқоңыр барысының жүлдесіне арналған жарыста үшінші орынға ие болды. Қола. Қошемет деп қойыңыздар. Кілемге шақырылады Қожағұл Абдығани, Арысып Амангелді. Палуандар бірінші орын үшін белдесіп, ұтқан палуан Жәрімбет мешітінің ақшалай сыйымен марапатталып, және де Байқоңыр барысы деген атаққа ие болады. Екі палуанда ересектер арасында әскери самбыдан, қызыл белдікте палуан әскери самбыдан Қазақстан чемпионы, көк белдікте палуан әскери самбыдан екі дүркін қола жүлдегері. Екі палуанға да қошемет деп қойыңыздар.
İlk balonda Baykunur Kalasının spor mektebinin tüleği. Kadir iki öde jatıp tırsız olsun ıslayın. Bugün bay. Tohta. Bilgi şey ilk falan da. Bilginiz. Kuşka ver cüremiz kadar. Kuşka vermesin desin de kürsün desin. Kaçtan. Haydis, sapasız. Şapalak, şapalak. Baykunur Barıstarına hoşumet deyip koydu da dırstap. Soğuk, soğuk şu. Anbaksan sana, anbaks. Haydi sapas. Bakın. Kız bekle balonga. Bögüp ay. Белдесудун аяктоолуна 40 секунд убакыт калды. Бир бөгө айтсы мен алда кызметке болгон келет. Таза. Токтоба тазама. Таза. Таза жеңиске кожа болуп Абдыгани жетип Жалимбек Миштинин Komaka yakışasında iyi buldu. Koşum ettiğiniz. Yine de Baykunur Barıs atağını iyi buldu. Şimdi bak. Gir, gir. Ortağa gir. Bir. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 9 балак 16 17 18 19 20 20 1 22 24 Ali Yenar bağımıza koşamet 24 Almasbek. Azırşı 24 ret köterip birinci orunda tur. Yerine bağırımız. Bar mı tağı? Hani bar. Devlet çıksın. Hani. Aman yok. Kim koşmuş? Hani. Bar mı? 2 24. Birinci, ikinci, üçüncü orunda da
Мештің атынан ақшалай сыйлығы бар. Әуле көрсей. Әуле көрсей. Әй, көрсеңдерші. Үш адам тастап көрмеген дейді. Көрген тегін ғой, көрмеген тегін. Үш. Адам ешесің ба? Төрт. Төрт. Бес па? Ладно, бес. Алты. Жеті. Сегіз. Тоғыз. Он бір. Қошемет. Дұрыстап қоса бақтаңдаршы, может қайттан көтерім қойын. Көтер алсын бұлайынша, е? Көтерш көйін. Абдығани. О, мінекі, қошемет, қошемет. Көтерет, көтерет, қолға. Мінекі, азығай. Үш, от жақылай. Үш, от Yeah.
30 келі салмақта 3-ші орын алған палуанды марапаттала Туымырзаев Нұржан. Екінші, үшінші орын Дәуірхан Мейіржан. Екінші орын Алиев Асхат. Бірінші орын Алмашев Ұлан. Қошемет деп қойыңыздар жеңімпазға. 35 келі салмақта 3-ші орын Алпысбай Бияш және Өмірзақып Асанәлі. Екінші орын Қамбаров Мақсат. Және осы салмақта жеңімпаз Шымбергенов Нұрберзен. 38 келі салмақта, 40 келі салмақта 3-ші орын Ырсалы Дінмұхаммед және Абдулхай Заманай. Екінші орын Мақантаев Айдын. Және осы салмақта жеңімпаз Бақытов Мақсат. Қырық бес келі Абдрахим Исламбек 3-ші орын. Екінші орын Абай Ұлы Нұрахмет. Және жеңімпаз Елубаев Асылжан Ақай ауылы. Қошеметті қойыңыздар бапкер Дәулетбаев Наурызбек. Лақабаты Чики. Елу келі салмақ дәрежесінде 3-ші орын Есмамбетов Таир және Молдабеков Мадияр. Екінші орын Есмамбетов Таир, Тимур кешіріңіздер. Және осы салмақта жеңімпаз атанған Бекжанов Наурызбек Төретам кенті. Бірақ қалада тұрған оқыс дейді. 55 келі 3-ші орын Теңізбаев Бекзат және Кенжетаев Мадияр шақырылады. Екінші орын Ангезинов Жеңісбек. Және де жеңімпаз Жұрмаханов Арман. Дедім. 60 келі салмақта 3-ші орын Дуланып Дәулет. Екінші үшінші орын Құлымжанып Нұрсұлтан. Бар ма? Алла берген. Құлымжанып бар ма? Екінші орын Әбдісахиев Нұртуған және жеңімпаз Кенженғали Ұлы Мақсат. Түйіп алған үшінші орын Алпысбаев Дәулет. Екінші орын Арысып Амангелді құтты болсын. Және жеңімпаз атанған Қожағұлов Әбдіғани. Жазып алсаң. Қызыл ручкамен жазып алсаң да болады. Гір көтеруден 3-ші орынға ие болған. Үшінші орын Алиев Ернар гір көтеруден қошемет деп қойсаңыздар. Мына ораза мейрамына, айт мейрамына байланысты өткізілген жарыста үшінші орын алды гір көтеруден. Екінші орын Сейілов Мұхтар ағайларың. Және жеңімпаз Сержан Тархан, қошеметтеріңіз. Осымен жарысымыз мәресіне жетті. Жеңісті күндерде жолыққанша аман болайық.